Бұл атақты Гранитный ауылындағы әтсе 166-да 25 түзету мекемесі. Қазіргі таңда мұнда 500-ден астам адам жазасын өтуде. Олардың ішінде мемлекеттік бюджетті жымқырған басшылар да бар. Идет возможность реальной переоценки жизни, реальной переоценки жизненной ценности. То есть человек здесь понимает, что он теряет. Самое главное потеря для человека, для любого человека, будь это мужчина, будь это женщина, будь это молодой, будь это старый, самое главное потеря свободы. Өкінгеннен пайда жоқ, болары болды, бояуы сынды. Тек осы жанның жасаған қателігі тордағы өмірді көзімен көрген мемлекеттік қызметкерлерге сабақ болама. Темір тордың ар жағындағы өмірмен, өз көздерімен бүгін танысуда, жемқорлықпен қарсы күрес жасауда, тек қана сөзбен ғана емес, өз көздерімен көргенде қортындысында қандай өмір сүру мүмкін, бұл өте маңызды іс деп ойлаймын. Бүгінгі экскурсия әрбір мемлекеттік қызметкер үшін үлкен сабақ болды деп ойлаймын. Экскурсия барысында мәдениет қызметкерлеріне түзету мекемесіндегі асхана, жазасын өтеушілердің жатар орны мен өндіріс аймағы таныстырылды. Көзіммен көрсең денең түршігеді. Ал осындай турды алдымен мәдениет саласынан бастаудың өзіндік себебі бар. Себебі соңғы 3 жылда осы саладағы басқарма басшысынан бастап директор Смақтар мемлекет қаржысын қолды қылған. Мы не зря их выбрали, потому что... Бұл ескерту шарасы қызметкелер іс жүзінде колониядағы өмірді өз көзімен көруге тиіс. Мәдениет саласы басшыларын таңдауымыз тегін емес. Өткен 3 жылда 9 басшыға қылмыстық іс қозғалып, 6-ауы түрмеде отыр. Түрмедегі өмірді әркім әрқылы елестетуі мүмкін. Мұнда да қайнаған тірлік, қызу жұмыс. Түзету мекемесіндегі жазасын өтеушілер киім тігіп, нан пісіреді. Жиһаздың 10-нан астам түрін шығарады. Сәйкесінше сол еңбектері үшін жалақы да алады. Бірақ бұл ақша олардың көңіліне демеу емес. Барлығы бостандықтың тәтті дәмін армандайды. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкші ақпарат.